Brought to you by Triple G Promotions in association with DiBella Entertainment. Presented by Tecate, the official beer of boxing, and Chivas Regal. Success is a blend. Sanctioned by the New York State Athletic Commission, the executive director, Kim Sumbler. The three judges appointed at ringside scoring this contest on the 10-point must system, Ron McNair, Joseph Pasquale, and Robin Taylor. And when the action begins inside the ring, your referee in charge, Steve Willis. And now, ladies and gentlemen, the judges are ready and the fighters are ready. The world is ready. New York City, make some noise if you are ready. Introducing you first, fighting out of the blue corner with his trainer, Ryan Grant. Wearing white, trimmed in gold, he weighed officially 163 and 3 quarter pounds. In 19 professional bouts, he enters the ring tonight perfect as a professional. 19 victories, no defeats, 10 wins coming by way of knockout from Toronto, Ontario, Canada. Here's the undefeated Steve, Mr. Across the ring stands his opponent, who tonight makes his return to the ring after 9 months. With his trainer, Jonathan Banks, he wears tonight red trunks. Weighing in officially 163 pounds in 40 professional bouts, his record, an impressive and outstanding one. 38 victories, just one defeat, one bout even, 34 big wins coming by way of knockout. Here's the middleweight KO King from Karaganda, Kazakhstan, the former unified middleweight champion of the world, Gennadyevich Golovkin, better known as Triple G. Я құрметті көрермендер, өздеріңізге естідіңіздер, бүгінгі матчтың бас төрешісі Стив Уиллис не ортада тұр, қазір екі боксшыны шақырып, ақыл кеңесін береді, ережені еске салады. Екеуі де әбден қанық, бірақ бұл ресми процедура болғандықтан әрине тыңдауға тиіс. Екеуі де бас изеді, ал бүгін Стив Роллс ішінде, Геннадий Головкин ішінде өте шешуші, тағдыр шешті күндесе қателеспейміз. Геннадий Головкин DAZN стриминг қызметімен келісімшарт жасасқаннан кейін қайтадан бокс олимпиадына шығуды көздейтіні күмәнсіз. Сонымен бірінші раунд басталды, құрметті көрермендер. Ал енді Стив Роллс деген кім деген сұраққа осы екі боксшының кездесуіне белгілі болғанда әңгіме айтыла бастаған. Тіпті басқа ойғанда ESPN сияқты басқа да үлкен-үлкен ақпарат агенттіктері Who is Steve Rolls деген тақырыпта материал дайындаған. Шында да бұған дейін кәсіпқойлар рингінде 19 кездесу өткізіп, соның бәрін жеңген, 10 қарсыласын нокаутқа жіберген бұл қарт боксшының, 35 жастағы боксшының кім екені жалпы бокс әлеміне жұмбақ болған. Және біз оның соңғы кездерде өткізген кездесулеріне қарап отырып, аса танымал боксшылармен жолықпағанын да көрдік. Ал өзіне салсаңыз, бұл азамат менің өмірімде түрлі жолақтар болды, ағы да болды, қарасы да болды, маған салса көп кездесу өткізер едім. Ал енді қазір өзіме берілген мүмкіндікті өте жақсы пайдалануға тырысамын деген екен. Яғни бұл Стив Роллс үшін өмір мен өлім айқасы десек те қателеспейміз. Ал Геннадий Головкин өткен жылғы қыркүйек айында Сауль Канело Альварестен төрешілер шешімімен жеңілгеннен кейін шаршаланға бірінші рет шығып тұр. Және Бенкс есімді бапкердің қоласына көшті, Абель Санчестен ауысып. Не бүгін Головкиннің ұрыс жүргізу стилінде қаншалықты өзгеріс болғанын бізде байқаймыз. Байқайсыздар ма? Дегенмен қанша жекпе-жек алдында жанкүйерлерге уәде берсе де Роллстан шешімді қимыл шығу қиындау секілді, қарсыласынан қаймығып жүргені бірден білінеді. Ал негізі біз бұл жігіттің 19 кездесуін түгел көрмесек те біразын шолып шықтық. Сонда негізінен бірден басымдық танытып үстемдік алып кетуге тырысатын боксшы екен, бірақ бүгін ондай алақұйын мінез бұл боксшыда байқалмайды.
алғашқы раундты аңдысып өткізуге тырысатын секілді. Және қазір байқасаңыздар джеппен жұмыс істеуге тырысып жатыр, бірақ ол соққылары Головкинді аса қатты алаңдатып жатыр деуге келіңкірмейді. Головкин орта қашықтықты ұстап жүр қазір, және екеуінің бойы да жалпы физикалық жаратылысы да қарайлас десе қателеспейміз. Роллс бір ғана сантиметр ұзын біздің боксшыдан, және қазір сериялық соққы жұмсаудан сәл қорқақтап қалғаны байқалады. Міне жылдамдықты қос деп жатыр бұл әрине Головкиннің бауыры, егізі Максим Головкиннің дауысы екені күмәнсіз. Головкин бірінші раундта аңдысып жүріп өткізуге тырысқан сияқты, өйткені жаңа қарсылас ашық қалған кезде соншалықты қатты қарқын қосқан жоқ, және қазір сол қолының алдыңғы қолының жебімен тамаша соққылар жұмсап үлгерді. Осы алдыңғы қол дегенді біздің жанкүйерлердің көбі ұнатпайды, бірақ бокста бар термин, яғни алда жүрген қол, алда жүрген аяқ, алдыңғы қол алдыңғы аяқ болады. Осында ескерсеңіздер дейміз. Жіберді. Ал тағы бір осандасымыз Әли Ахмедов үшінші раундта Маркус Макденелді нокаутпен ұтты. Бұл жекпе-жек нешінші раундта аяқталады? Бұған Олимп букмекерлік кеңсесі Головкиннің жеңісіне 1-0-3, тең нәтижеге 35, Роллстың жеңісіне 20 коэффициент беріп отыр. Сонымен екінші раунд басталды. Енді қарқынға қарқын қосатын шығар. Енді бокс мамандары қандай өзгеріс байқап отыр екен дәл қазір Геннадийдің жүріс тұрысынан? Әрине жаңа бапкер ауыстырғалы бері бұл жігіт енді бүкіл өзінің мәнерін толыққанды өзгерте қою екі талай. Дегенмен де аз-маз жаңашылдықтар қосуы әбден мүмкін. Соның бірі мамандардың айтуы бойынша аяқта бұрынғыдан қарағанда көбірек аяқпен қозғалыс жасайды, және белмен ары-бері теңселіп сондай бір ерекшеліктер байқаған екен бұған дейінгі жаттығуда. Ал қазір Головкин өзінің стилінде, мінекей өз тәсілінде бауырдан осы қалаған жерінен ермек қоруда. Осыған дейінгі екі кездесуде, яғни Сауль Канело Альвареспен кездесуде көбінше денеге, жаңағы бүйректің тұсына соққы жұмсамаған Джонатан Бенкс көбірек айтып өткен, ол өзінің көзінің пайдаланбады деген. Міне бірінші раундтың соңына қарай, және қазір дәл осы сәттерде де Головкин сол соққыны пайдалануға көшті. Қазір сол жағынан ұзын соққы, яғни кросс жіберіп алды, бірақ аса қатты ауыр соққы болмаса керек. Головкин бірден қайтадан шабуға көшті, және қараңыздар, ішке еніп барып оң қолымен әдемі соққы жұмсады, және өзінің әдеті бойынша қазір джеппен жұмыс істеп жатыр Геннадий Головкин. Ал тағы тамаша мүмкін бүйректен соқты бұл, және осы жекпе-жектің алдында егер Роллс жабық қорғанысқа көшетін болса, онда ұзаққа бармайды делінген. Сондықтан міне дереу өзінің шабуылға көшкенде сол пікірлерді ескергендігінен болар, қазір жабық қорғанысының түкке де тұрмайтынын ұғып Роллс бір тыныс алған сәтте Головкинге де тәуір соққылар жұмсап үлгерді, және байқасаңыздар сол қолдың жебі өте жақсы екені байқалып тұр. Демек біздің боксшы да мейлінше сақ болуға тиіс. Сериялық соққылар жұмсауға тырысып жатыр. Қазір апперкоты да баяу болды, бірақ дегенмен бұл соққыдан да мейлінше сақ болуға тиіс. Бенкс
Головкиннің өзгіртуге тиіс бір нәрсесі қорғана жүріп тез шабуыл ұйымдастыру деген болатын. Яғни осының алдында Альвареспен кездесуде, оның алдында Джейкобспен кездесуде біздің боксшы көбінше қорғаныс жағынан әлсіреп жатқанын айтып өтті. Яғни соққыларды көп жіберетін болды дейді қазіргі мамандардың көпшілігі. Қазірде міне арасында осылай бір бұрқанған сәттерде Роллсында соққылар өтіп кетіп жатқанын айтуымыз керек. Және екінші раундта Роллс соншалықты бейшара күй кешкен жоқ. Кәдімгідей соққыға соққымен жауап беріп отырды. Бұл боксшы соңғы кездесуін 2018 жылдың 15 желтоқсанында өткізген ақш боксшысы Ки Андре Лизерфутпен өткізді. Ол USB A нұсқасы бойынша орта салмақтағы титулды иеленді, бірақ бұл аса бір елеулі атақ емес. Дегенмен Роллс екінші раундта қазір өзінің бұл жекпе-жекке бекерден бекер келіспегендігін танытты деп айтуға болады. Мінекей құлақ шекеден сол қолымен ұрған соққысы теңселіп қалды. Головкин аса ауыр соққы болмағанымен бірнеше дәл соққысын дарытты. Мінекей тік соққы дәл тұмсықтан түйіп кеткен екен. Екінші раундта жап-жақсы өнер көрсетті. Роллс көрсетілімнің бас демеушісі Технодом компаниясы. Технодом бәрі де сіздер үшін. Мен қазақпын. Алла Олимп букмекерлік кеңсесі бұл жекпе-жек мерзімінен бұрын аяқталады дегенге 1-2 коэффициент ұсынады. Ал толық 12 раунд болады дегенге 4 коэффициент беріп отыр. Толық ақпараттарды olimp.kz сайтынан таба аласыздар. Сонымен 3-ші раунд басталды. Жақында білесіз ғой, ауыр салмақта Джошуаның Энди Руистен жеңілгенін, дәл осы Madison Square Garden'де өткен болатын. Бокс әлеміндегі ең бір күтпеген нәтижелердің бірі сенсация. Және осы жекпе-жек қарсаңында Роллста осыны қайта-қайта ескерткен болатын. Дәл сондай менің де қайталауға мүмкіндігім бар деп. Және жекпе-жек алдында киім ауыстыратын бөлмені сол Руистің бөлмесін таңдаған екен. Бұл қаншалықты сәттілік болады, көреміз. Руисшында да осындай аты белгісіз беймәлім боксшыларға үлкен серпін беріп тұрған күмәнсіз. Яшында да Энтони Джошуа осыған дейін Уэмбли сияқты 80 мың жанкүйерлік стадионға толық адам жинап жүрген Джошуа Америка нарығына барғаннан кейін бірінші кездесуінен ақ быт-шыт шығып ұтылды. Енді Энди Руис, соны жеңген Энди Руис Роллсқа бірден бір үлгі болып тұрған күмәнсіз. Қазір үшінші раундтың ортасы, ақырындап біздің боксшының басымдығы көзге түсіп келеді. Және қарасаңыздар, тамаша кросс жасады қазір. Сол қолмен түртіп-түртіп алып, ашып алып та жақтың астынан жақсы жіберді қазір. Міне, иықпен қорғанып жүр. Головкин мұндай сәтте беті де ашық қалып қалады. Міне, тағы да қорғанысы өте жақсы. Шынында да Головкин қорғанысты кәдімгідей күшейткен секілді. Бірақ бокс мамандары Головкин сияқты әбден қалыптасқан боксшының аяқ асты өзгеріп кетуі қиын екенін біледі. Міне, екеуі де тамаша соққы. Бұл жерде Головкин тағы да ашық қалды, бірақ қарсы соққы аса жойқын болған жоқ. Енді міне тағы да жанталас бұғып үлгерді соққыдан. Дегенмен Роллсты қаражау емес екенін жақсы аңғартып отыр. Бірақ біз Роллстың статистикасына қарап отырып, бұл азамат 2017 жылдың 28-ші қазанында соңғы рет қарсыласын нокаутқа түсіргенін көрдік. Яғни мексикалық Эндрик Саралегиді сол кезде нокаутқа түсірген екен. Одан кейін екі кездесуінде толық өткізген Дамиан Эзекиэль Бонелли аргентиналық боксшыны 2018 жылдың 18-ші сәуірінде төрешілердің бір ауыз шешімімен, толық шешімімен жеңген. Одан кейін жаңағы біз айтып отырған Ки Андре Лизерфутты жеңген. Онда да нокаутқа түсіре алмаған. Әрине қазір созылып барып тағы да бір тамаша соққы жасауға тырысты. Жолда Головкиннің қорғанысы бірген жоқ. Және қараңыздар, тағы да бүйректен Головкиннің сериялы соққысы, екі бүйректен кезек-кезек ұрды. Бірақ қарсыласын, осының алдындағы Максимнің айтқан ақылын біз де қосқымыз келеді, қарсыластың соққысын күтпей ұру керек сияқты Головкинге. Дегенмен ширақ, дегенмен тың. Әрине Әли Әлиев сияқты Маркус Макдэниелдің мүмкіндігін байқап алып, бірте-бірте күшейетін ыңғай қазір Головкинде байқалмайды. Көрсетілімнің бас демеушісі Технодом компаниясы. Технодом бәрі де сіздер үшін. Мен қазақпын. Қазір Джонатан Бэнкс ақыл кеңесін айтуда.
Олимп букмекерлік кеңсесі жекпе-жек уақытынан бұрын аяқталады дегенге 1.25 коэффициент беріп отыр. Ал мерзімінен бұрын нокаут болмайды дегенге 3.5 коэффициент ұсынады. Толық ақпараттарды олимп.кз сайтынан табаласыздар. Иә, осы Абель Санчесті де құрметті көрермендер осыған дейінгі Головкиннің бапкерін бұрышта дұрыс кеңес бере алмайды деп кінәлағандар көп болған. Тіпті ол өзінің боксшысын кәдімгі физикалық тұрғыдан керемет дайындайды. 12 раунд болса 12, одан да көп раунд болса оған да шыдайтын, бірақ жекпе-жек тағдырын өзгерте алатын ақыл кеңес бере алмайды деген еді бүгін Бэнкс. Әрине жақсы кеңестер беріп жатыр, дегенмен бұл алғашқы 3 раунд аң түсумен өткені және қарсыластың бүкіл мүмкіндігін байқаумен кеткені күмәнсіз. Және қарасаңыздар, Роллсты ақырындап Madison Square Garden-ның шаршы алаңына бой үйретіп алғаны көрініп тұр. Тұңғыш рет осы кешенде өнер көрсетіп жатыр. Ал бұл біздің Геннадий Головкиннің 8-ші кездесуі. Осыған дейінгі 3 кездесуін Madison Square Garden-ның кіші алаңында, 4 кездесуін үлкен алаңында өткізген болатын. Былайша айтқанда, өз айтпақша, бокс меккесінде осымен 8-ші рет өнер көрсетіп тұр және бәрін жеңіспен аяқтаған. Тіпті егер Канеломен алда кездесу өтетін болса, өтетін жер ретінде осы Madison Square Garden-ді қайта таңдауға ықыласты екенін де аңғартып өткен. Иә, бұл менің екінші үйім деп те атап өткен еді. Сонымен қазір 4-ші раунд тағы да сол мәнерде өтіп жатыр. Асықпайды Головкин. Шынында да мүлде асықпайды, осыған таң қалып отырмын. Және ақырында үстемдігі байқала бастады. Осы мұсақ ауырлық ол, көріңіздер ме, кәдімге қолдың астынан барып бүйректен тиді, шынтақтың астынан барып дейді. Роллсты айттық қой, 10 рет нокаутқа жіберген қарсыласын деп, өзі бірде бір рет нокаут алмаған және 19 жекпе-жекте бір рет қана нокдаун алған екен. Бұл да мықты боксшы, кәдімгі нағыз қасқыр боксшы болып тұр ғой. Және осы әуесқой бокста да бұл жігіттің карьерасы тәптәуір жақсы болған. 2009 жылғы Миланда өткен әлем чемпионатына қатысқан. Кішкене есеңгіреп қалған секілді, дәл шекеден тиді және қазір тепе-теңдік жоғалтты. Геннадий Головкин қысымды күшейтті, соққыларын айналдырып төбеден ұратын соққысын іске қосты. Тамаша, дәл иектен тиді бұл соққы, сол қолымен ұрған соққысы. Жоқ, тұра алмайды ау, қиын ау енді. Қиын. Тамаша, бастан ұрды, одан кейін иектің астынан жіберді. Жоқ, тұра алмайды. Құрметті көрермендер, жеңіс құтты болсын. Иә, айтар нәрсеміз көп еді, бірақ Головкин үш раунд